Армстер ала орнасында жаңалықтар ақпараттық қызметі студияда Аслан Биахмет алдымен аңдатпа. Амангелді ауданында құтқару жұмыстары әлі де жалғасып жатыр. Тасқынға тосқын қою үшін мыңға жуық адам жұмылдырылған. Сәлден соң толығырақ. Қостанай қаласындағы саяжайларда су басып жатыр. Бұл аймақта 2000-ға жуық тұрғын бар. Ахуал қазір қандай? Қостанай облысында су тасқынынан зардап шеккендерге жылу жиналып жатыр. Сәлден соң толығырақ. Қостанай облысының оңтүстік өңірлері қарғын су астында қалып қойды. Тасқын дені қазір арқалық Амангелді елді мекендерінде. Бұл аймақта облыс әкімі Құмар Ақсақалов арнайы төрағалық етуде. Кеше су астында қалып қойған елді мекендерден 575 адам құтқарылған. Құтқарушылар Амангелді ауданы Қабырға ауылының 116 тұрғынын қауіпсіз аймаққа жеткізді. Оның ішінде 49-ы бала. Тасымал үшін тікұшақ қолданылып жатыр, бірақ кей жерлерге әуе кемесі қона алмай қауіпті аймақтағы тұрғындар арқан арқылы бортқа көтерілді. Қаз гидрометтің ақпаратына сай, бұндай су тасқыны оңтүстік өңірлерде ешқашанда болмаған. Оның әсері қыс бойы қардың мөлшері екі есе нормадан көп жауғаны және де түнгі плюс температура осыған алып келеді. Дегенмен де қажет ететін шаралар қабылданды. Құтқару жұмыстарына 1000-нан аса адам жұмсалды. Бір күн бұрын арқалық Амангелді және Жангелді аудандарында жергілікті ауқымдағы табиғи төтенше жағдай жарияланған болатын. Құмар Ақсақаловтың айтуынша, құтқару жұмыстарына 1000-нан астам адам жұмылдырылған. Бұл облыстың төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері, оларға Қызылорда облысындағы әріптестері, төтенше жағдай министрлігі, Қарағанды әскери бөлімі, Қостанай жасағының шекарашылары, полиция қызметкерлері, еріктілері және тағы да басқа қызметкерлер шұғыл әрекет етуде. 500-ден астам техника жұмылдырылды. Тәулік ішінде 16000 текше метрден астам еріген су сорылып, 6000-ға жуық қап құм мен 370 тонна инертті материал төселді. Арқалық қаласында облыс әкімі жедел штаб отырысын өткізіп, зардап шеккен тұрғындарға қазірден бастап көмек көрсетуді тапсырды. Біз барлық үйлерге баруымыз керек. Ал адамдар көмектің келгенін, барлығы жедел екенін көруі қажет. Шара қолданып жатқанымызды көрсетіңіздер. Тұрғындар өз проблемаларымен өздері жалғыз қалмауы керек. Санитарлық эпидемиологиялық жағдайды, жол коммуникацияларын, коммуникацияларды және электр қуатын қалпына келтіру мәселелері жақын арада шешілу керек. Соңғы уақытта 38 елді мекенде осындай мәселелер туындаған. Екінші Қостанай мен текстильсік саяжайында су сору жұмыстары жалғасып жатыр. Қауіп төндірген аймақтарда жедел оперативті штаб құрылып, ассенизаторлық машиналар кезекте тұр. Бұдан бөлек тұрғындарға жергілікті билік пен төтеншеліктерден көмек көрсетілді. Қарғын сумен күрес жайында толығырақ тілшіміз тарқатады. Қарғын судың мәселесі тоқтар емес, қайта енді басталғандай. Су мәселесі кеше екінші Қостанайдың халқын әбігерге салған болатын. Ал бүгін Текстильщик ауданының тұрғындары үйіміз бен мүлкіміз суға кетеді деп қорқып отыр. Себебі ерген қар суы көшелерді басып, кейбір үйлерге кіріп те үлгерген. Вот такая вот ситуация, вот что то не мы. Говорят, что обстановка очень тяжелая, да? Жағдайды қиын деп жатыр. Биыл су көп қой. Айналаның бәрі батып жатыр. Барлығы жақсы болатынына сенеміз. Әрине бойымызда азда болсын қорқыныш бар. Людмила Цихарияс 8 жылдан бері тоғызақтан су кешіп жүргендердің бірі. Айтуынша үйдің ауласына жыл сайын су жиналады. Алайда биылғы судың көлемі былтырғыдан да көп. Ол бұл су енді үйге жиналады деп қауіптеніп отыр. Я вот не знаю, тут вот постоянно вот этот вот сбор. 2016 жылдан бастап осы жерде тұрамыз. Содан бері мына аймақты су басуда. Мына көршілеріміз өткен түнде төтеншіліктерді шақырды. Су толған аймаққа құм төсет. Мынау екі қабатты үйлердің өзі суға батып жатыр. Тоғасықтан су кешіп жүрген халық туындаған жағдайға алаңдаулы. Жағдай бұдан да жаман болады деп қауіптенеді. Төтеншіліктер болса, қажетті шаралар қабылданады деп отыр. Ол үшін су сору жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ассенизаторлық машиналар да қойылған. Жедел оперативті штаб та құрылды. Тұрғындар болса, өтініштерін Спартак ауданындағы штабтан немесе 109 нөміріне қоңырау шалу арқылы тастай алады. В ночь на 27 на 28 27 наурыздан 28-ге қараған түні текстильщик аумағындағы үйлерде үлкен көлемдегі су жайлады. Қазір күнге дейін текстильщик аумағында суға батқан 8 үй бар. Бүгін таңертең бір үйді су жайлады. Қажетті шаралар қабылданып жатыр. Екінші Қостанайда су жайылған үйлердің саны 17. Қазіргі таңда екінші Қостанайдың Спартак көшесіндегі 5 адамдан тұратын отбасында сондай-ақ текстильщик аумағындағы 2 ер азамат эвакуацияланды. Қажетті шаралар қабылданып, олар тамақ, киім, баспанамен қамтамасыз етілді. Ал су сорғы жұмыстары екінші Қостанай мен Текстильщик ауданында жалғасып жатыр. Хамза Нұрпейіс, Қаракөз Мақатова, Дәуіт Байғоныс, Алау телеарнасы.
Қостанайлық полицейлер бейне бақылау камераларының көмегімен қалта ұрысын құрықтады, анықталғандай ұсталған қаскөй сан мәртебе азаматтарының бағалы мүліктерін қолды қылған. Бұл туралы сондай-ақ өңір полигондарындағы өрттердің жасырын фактілерімен қағаз жүзінде егіліп жүрген төрт түлік жайында біздің келесі топтамадан көріңіз. Қостанайлық құқық қорғау қызметкерлері халық көп шоғырланған жерлерде жұмыс істеген сериялық қалта ұрысын ұстады. Оның олжасы ұялы телефондар мен әмияндар болды. Мысалы, сауда үйлерінің бірінде кіреберісте ол әйелдің сөмкесінен 40 мың теңге және 100 евро болатын әмиянды жасырын түрде ұрлап әкетті. Біраз уақыттан кейін ол 380 мың теңге тұратын смартфонды еркін иемденіп, оны жәбірленушінің қалтасынан ұрлап әкетті. Ол кем дегенде бір айда 3 ұрлық жасаған. Залал сомасы 600 мың теңгеден асады. Ұрлық фактілері бойынша қылмыстық іс қозғалған. Ұсталған адам кінәсін мойындады. Қазір ол уақытша ұстау изоляторында қамауда. Оған бірнеше рет ұрлық жасаған үшін 2 жылдан 7 жылға дейінгі мерзімнен бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған. Осы орайда полиция қызметкерлері азаматтарды қырағы болуға және мүлкінен айырылмас үшін қажетті шараларды сақтауға шақырады. Прокурорлар қаладағы қоқыс полигондарының иелерін жазалады. Облыстық прокуратураның мәліметінше қатты тұрмыстық қалдықтар операторлары экологиялық заңнамаға сәйкес экология департаментіне орналған. Авариялық жағдайлар оның ішінде қоқыстың тұтануы туралы фактілер туралы хабарлауға міндетті. Өңірдің мамандандырылған табиғат қорғау прокуратурасының қызметкерлері операторлардың мәліметтерін төтенше жағдайлар жөніндегі органдардың деректерімен салыстыра отырып, соңғы 2 жылда қоқыс үйінділерінің иелері 31-ші өрттің туындау фактілерін жасырғанын анықтады. Нәтижесінде кінәлі операторлар әкімшілік жауапкершілікке тартылды, яғни оларға айыппұл салынды. Мемлекет бюджетіне 6 миллионнан теңгеден астам қаражат түсті. Прокурорлар мен ветеринарлық мамандардың қызметінде елеулі бұзушылықтар анықталды. Ауыл шаруашылығы жануарларын жалған вакциналаудың 4000 фактісі анықталды. Құжаттарға сәйкес Қостанай ауданының тұрғынына 700-ден астам қойға екпе егілген. Алайда тергеу нәтижесінде бұл адамның ешқашан төрт түлігі болмағаны белгілі болды. Жетіқара ауданында жергілікті тұрғынның сиыры кәдеге жаратылды, бірақ ақпараттық базаның мәліметінше осыдан кейін жануардың 10-нан астам түрлі ауруларға сынамалар алынды. Жалған вакцинация фактілері Қостанай мен Лисаковта және облыстың 5 ауданында анықталды. Сондай-ақ ауыл шаруашылығы жануарларын есепке алу мен сәйкестендірудегі сандармен манипуляция анықталды. Аталған бұзушылықтар бойынша 15 қадағалау актісі енгізілді, кінәлі тұлғалар жауапқа тартылды. Қостанай қаласында тасқын судан зардап шеккендерге көмек жинау басталып кетті. Жылу жинауға қазір түрлі еріктілер тобы кірісіп кеткен. Азық-түліктерден бастап жеке гигиеналық заттар, төсек орындары мен киім-кешектер жиналып жатыр. Зұлқарнай Алдамжар атындағы Қостанай әлеуметтік техникалық университеті су тасқыны кезінде зардап шеккен отбасыларға көмек қолын созу үшін жылу жинай бастаған. Қазір студенттер, мұғалімдер ұжымы барлығы бірлесіп керек жарақ жинап жатыр. Одан бөлек білім ордасына жақын орналасқан тұрғындарда белсенді атсалысып жатыр. Студенттер қазір іріктеу жұмыстарын бастап кеткен. Бұл жерде біз продукт, халықтың алып келген продуктларын, сондай-ақ киімдерін жеке-жеке бөліп, оларды жинап жатамыз. Бізде университеттің Құлжанатты волонтерлық тобы және де активистер жұмыс істеп жатыр. Біз жалпы әр жыл сайын түрлі қайырымдылық іс-шараларға қатысамыз. Бүгін міне осындай апатты жағдай кезінде де айналып өте алмадық. Қазір қарқынды жинап жатырмыз. Алғашқылардың бірі болып керек жараға келіп жатқандарға алғысымыз шексіз. Ақшалай көмек қолын созып жатқандар да бар. Оларға да ризамыз. Қазір студенттер мен оқытушылар ұжымы ең басты қажет деген азық-түлік, жататын орындар, төсек жабдығын, жылы киім, жуыну заттарын жинап жатыр. Еріктілер тұрғындар әкеліп жатқан заттарды іріктеп, үлестіруге ыңғай етіп ұйымдастыруда. Бүгінгі таңда осы коллективтің ұжымның мұғалімдердің атынан және де студенттердің атынан үлкен көмек түсіп жатыр. Мінекей өздеріңіз көргендей жәнегі азық-түлік, киім, ешек тағы да ақшалай үлкен көмектер келіп түсіп жатыр. Оның бәрі 1-2-3 күнде осы жиналып, үлкен жәрегі автокөлікке тиеліп, соны сол аймақтарға жеткізуге біз жоспарлап отырмыз. Университет қабырғасында жиналған керек жарақты 2 сәуірге дейін таңғы сағат 9:00-ден 18:00-ге дейін жинайтын болады. Жоғары оқу орнының ұжымы мұның барлығы өздері тиеп, кейін су басқан халыққа таратады. Бұдан бөлек бүгін Қостанай қаласынан Аманат партиясы су басқан аймаққа ұн, көкөніс сынды азық-түліктермен керек жарақты сайлап, су басқан аймақтарға аттандырды.
Өңірде су тасқынынан зардап шеккендерге көмек көрсетіледі. Қарғын судың ортасында қалғандар енді жергілікті биліктің қолдауынан сене алады. Ал бүгінде облыс тұрғындары зардап шеккендерге гуманитарлық көмек жинауды бастады. Су тасқынынан келтірілген залал үшін қаражат пен өтемақыны қайдан және қалай алуға болатынын жайында әріптесім баяндайды. Кеше Қостанай облысында атап айтқанда Арқалық, Амангелді және Жангелді аудандарында төтенше жағдай режимі жарияланған болатын. Құтқару қызметтері күн сайын су жердегі жергілікті тұрғындарды су басу аймақтарынан эвакуациялауда. Ал жергілікті билік қарғын судан зардап шеккен азаматтар өтемақымен көмек алуға құқылы екендігін айтып отыр. Қазіргі уақытта барлық өңірлерде арнайы комиссиялар құрылды. Олар Арқалық қаласы, Жангелді және Амангелді аудандарында. Комиссиялар зардап шеккен азаматтардан өтініштер қабылдай бастады. Залар егер жылжымайтын мүлікке, яғни үй және басқа да ғимараттар болса, жылжымалы мүліктен автокөлік және ауыл шаруашылық техникасы болса өтеледі. Сондай-ақ, әлеуметтік көмек ретінде зардап шеккендерге 184600 теңге мөлшерінде бір жылғы төлем көрсетіледі. Өтемақыны алу үшін азаматтар жергілікті әкімдікке жүгінуі керек. Для этого необходимо обратиться. Ол үшін жергілікті әкімдіктерге өтінішпен жүгініп, жоғалған мүліктің тізімін растайтын құжаттармен қоса бару керек. Ал мал бойынша ауыл шаруашылығы жануарларын сәйкестендіру жүйесінен тіркеу болуы қажет. Залалдың мөлшерін әкімдіктер тарататын тәуелсіз бағалаушылар айқындайды. Сондай бюджет қаражатынан басқа, яғни бейжай қарамайтын азаматтар мен кәсіпкерлердің ерікті демеушілік қаражаты есебінен қосымша көмек көрсету жоспарлануда. Мұндай тәжірибе бұрын Қарасу ауданындағы су тасқыны кезінде және Әулекөл ауданындағы өрт кезінде қолданылған. Виктор Ваташка, Дәуіт Байғоныс, Алау телеарнасы. Еліміздің кикбоксинг шеберлері Қостанай төріне жиналды. Мұрат Бекжанов пен Асылхан Басырмановты еске алуға арналған дәстүрлі турнир аясында Қазақстан Кубогы өз жолауын көтерді. Байрақты бәсекеге 13 салмақтан 250-ге жуық спортшы өзара кілең мықтыны анықтауда. Барлығы қолғап шеберлері арасында дүбірлі додаға әріптесім Дәуіт Байғоныс қатысып қайтты. Байрақты бәсеке 25 наурыз күні бастау алған Қостанай қаласының бокс мектебінде бүгін турнирдің қорытынды жекпе-жектері өтуде. 25 рет ұйымдастырылып жатқан жарысқа еліміздің түкпір-түкпірінен 200-ден аса былғары қолғап шебері келген. Шаршы алаңға шығатын спортшылар бірнеше салмақ дәрежесі бойынша өздерінің мықтыны анықтайды. Кейін үздік спортшылардан ұлттық құрама жасақталып Венгрия елінде өтетін әлем чемпионатына аттанады. Қазақстанда 20 аймақ болса, 18 аймақ қатысып отыр. 243 адам қатысып отыр. Бұл Қазақстан чемпионаты Венгрияда өтетін, Будапешт қаласында өтетін жастар арасындағы әлем чемпионатына іріктеу жарыс. Осыдан бірінші және екінші орын алған жасөспірімдер, жастар жандегім. Сол Будапешт қаласында біздің Қазақстан Республикасының намысын қорғайды. Қазақстан кубогына биыл әр өңірдің кілең мықты деген былғары қолғап шеберлері келген. Жарыста 51 келі салмақта чемпион болып Мейіржан Тастанов атанды. Спортшы Қостанайға шырайлы Шымкенттен келген. Айтуынша жекпе-жекте оңайға соқпаған қарсыластар жақсы дайындықпен келген. Менің қарсыластарым оңай болған жоқ. Бірінші қарсыласым Қызылорда қаласынан болды. Және екінші қарсыласым Астана қаласынан болды. Және үшінші қарсыласым Ақмола қаласынан болды. Және қазіргі шыққан финалда шыққан қарсыласым өте оңай болған жоқ, өте мықты қарсылас екен. Ол Тараз қаласынан болды. Оның есімі Құшанұлы Салим. Мен одан басым түсіп жеңіске жеттім. Аллаға мың да бір шүкір. Мен екі дүркін Қазақстан чемпионы болған, бұл үшінші. Айта кететіні, жарыс 13 салмақ сағатына өтуде. Дүбірлі додада қыздарды жан берісіп жұдырықтасуда. Өңір намысын 65 келіде қорған Каролина Цитерков жеңіс тұғырына бірінші орынмен шыққан. Бұрындының айтуынша, биыл Қазақстан Республикасының чемпионы болып 5-ші рет атанды. Жарыс өте жоғары деңгейде өтіп жатыр. Мен бүгін екі кездесу өткіздім. Бірінші қарсыласымды уақытынан бұрын ұттым. Ал екінші жұдырықта сом қиын болды. Бірақ бар күш-жігерімді салып ұттым. Турнирдің бас төрешісі Қуандық Сұлтанғали Мырзаның айтуынша, еліміздің кикбоксерлері жылма-жыл өз шеберліктерін жасатып, әлемдік аренада жақсы нәтиже көрсетуде. Мәселен, еліміздің ұл-қыздары соңғы Италияда өткен әлем біріншілігінде қатарынан 6 алтын иеленген. Біздің құрама команда былайша айтқанда әлемдік деңгейде ең жақсы бестіктеміз, үздік бестіктеміз. Ал енді Азияда бұл біз бірінші орынбыз қазақ мына кикбоксинг ішінде. Оның үстінде кикбокс спорты бұл Қазақстанда приоритетті спорттың ішіне кіреді. Және де мынау 2028 жылғы Америкада өтетін олимпиада ойындарына бірден бір претендент болып тұр. Дүбірлі жарыстың ақтық күні ертең, яғни спортшылар бүгін және ертең жүлделі орындарға таласады. Жоғарыда айтып кеткендей, турнир жеңімпаздары Венгрияның астанасы Будапешт қаласына аттанады. Ол жақта әлем чемпионаты тамыз мен қыркүйек айларында өтетін болады. Олжас Сексенжігітов, Дәуіт Байғоныс, Алау телеарнасы. Бүгінге келіп жеткен ақпараттар легосымен тәмәм. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.